Армысыздар, бірінші қарағанды телеарнасында ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Қаламызда екпеден бас тартатын ата-аналардың қатары жыл санап артып келеді. Балалар дәрігеріне тіркелген сәбилердің 65%-ның әке-шешелері өз еріктерімен ектіруге қарсымыз деп арыз жазыпты. Облыстық мәслихаттың тұрақты комиссия отырысында депутаттар сала басшыларымен бірге аймағымыздың энергетика және коммуналдық мәселелерін қарастырды. Ағымдағы жылы жылу маусымына дайындық коммуналдық жөндеу жұмыстарына 40 миллиард теңге бөлінген. Сарыарқаны күйімен күмбірлеткен Тәттімбет Қазанғабұлының туғанына 200 жыл. Осыған орай қарашаның 24 мен 27 аралығында Қарағанды қаласында күй орындаушылардың Тәттімбет атындағы 6-шы республикалық конкурсы өтеді. Қаламызда екпеден бас тартатын ата-аналардың қатары жыл санап артып келеді. Балалар дәрігеріне тіркелген сәбилердің 65%-ның әке-шешелері өз еріктерімен ектіруге қарсымыз деп арыз жазыпты. Өз шешімдерін кейбірі тіпті діни түсінікке қайшы келетінін айтып ақталатын көрінеді. Ақмарал Сағатбекованың сәбиі небәрі 3 айлық шақалақ дүниеге келгеннен бері бірде-бір екпе қабылдамаған, вакцинаға үзілді-кесілді қарсы. Дәрігерлердің кеңесіне құлақ асқысы да жоқ. Өйткені екпеден соң бала денсаулығына қауіп көп. Есесіне йога ұлымның денінің саулығына үлкен көмек деп отыр. Шынымен де егер мысалы көп хабардан мысалы естіп жатырмыз, екпені жасап ауырып қалған балалар көп. Оны жауапкершілікті өз мойнына кім алады? Тек қана ата-аналар ғана ала алады. Сондықтан біз соны ескере отырып, жауапкершілікті өз мойнымызға алып, екпе жасаудан бас тарттық. Ал Инна Бунтина өзі дәрігер десе де ақ қалаттыларға сәбиінің өмірін аманат ете алмаймын дейді. Себебі көптеген таныстарым екпеден соң түрлі ауруға шалдығып, тіпті Мәскеуге дейін ем-дом жасауға кеткендерін айтады. Бұл ана да 6 жасқа дейін екпелерге түбегейлі қарсы. Көптеген бала екпеден соң ауырып, ата-аналардың қиналғанын көргенмін. Сондықтан да екпесіз ақ денсаулығын жақсартуды жөн көрдім. Сәби туылған соң алғашқы 12 сағатта және 3 күнге дейін салынатын гепатит пен туберкулездің алдын алатын екпенің қажеттілігін облыстық емхана дәрігерлері көптеген ата-анаға түсіндіре алмайды. Олардың айтуынша бас тартушылардың 65%-ы дін жолында жүрген отбасылар көрінеді. Ата-аналар вакцинадан бас тартқан соң әрине бар жауапкершілік өздеріне жүктеледі. Олар жұқпалы ауруды тез қабылдағыш болып келеді. Бірақ ата-аналар арыз жазып бәрін жеңіл шешіп алған. Сондай-ақ былтыр елді дүр сілкіндірген індінің қызылшаға қарсы препараты да ата-аналардың күдігін ұлғайтқандай. Қайбірі болсын Теміртаудағы жағдайды айтып, екпеден қауіптенеді. Ал дәрігерлер аймақта туберкулезге шалдыққандар қатарының көбеюі екпе алмағандардың артуымен байланыстырады. Гүлнәзия Мерханқызы, Олжас Аппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық мәслихатының тұрақты комиссия отырысында депутаттар сала басшыларымен бірге аймағымыздың энергетика және коммуналдық мәселелерін қарастырды. Ағымдағы жылы жылу маусымына дайындыққа және коммуналдық жөндеу жұмыстарына 40 миллиард теңге бөлінген. Халық қалаулылары басқа да түйткілдермен қоса жылдағы жолда астың үстіне шығаратын шаруашылық мекемесін сынға алды. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басшысының айтуынша, коммуналдық қызмет жасайтын мекемелер жылу маусымына дайын. Дегенмен өңірде ескі құрылғылар жұмыс істеп тұрғандықтан қытымыр қыс мезгілінде апаттық жағдай мүлдем болмайды деп айту қиындау. Биылғы жылы 23 қазанда 14 құбыр жолдар жөнделді. Атап айтқанда 100 шақырымнан астам жылу құбыры мен 5000 шақырымнан астам электр желілері жаңғыртылды. Жылы алғаш рет нұрлы жол бағдарламасы бойынша Қарағанды қаласында несиеге 4 жоба жүзеге асты. 2 миллиард 7 миллион теңге бөлінген 8 шақырымдық жылу желісі жөнделді. Депутаттар жол бойындағы жөндеу жұмыстарын коммуналдық мекемелер бірлесе атқару түсінді. Әйтпесе Қараған су бір келіп, жылу мекемесі бір келіп, жөнделген жолдың үстін жылда шаңын шығарып жатады. Балқашта өткен жолы коммуналдық қызмет органдары бар шаруаны бірлесе атқарған. Жылу орталықтары жолды қазып, асфальтын салып, бір жөндеп кетеді. Одан кейін жарты не бір жылдан кейін су немесе жарық мекемелері келіп, таптамаша жол үстін қайта қопарып тастайды. Барлық коммуналдық мекемелер өзара келісіп, бір жерді қайта-қайта қаза бермей, кешенді жұмыстар жасау қажет. Сала басшыларының пікірінше, аталмыш мекеме биылғы жаңғырту жұмыстарына жаңа технологияны пайдаланған. Мердігерлер құбырларды заманауи жабдықтармен қаптады. Ол материалдардың көпшілігі отандық өнімдер. Жылу маусымы
құрылымына дайындық жылдан жылға жақсарып келеді. Алайда арқаның қысына сенуге болмайды. Бізде күннің бірден жылып немесе суып кетуі қалыпты жағдай. Сондықтан бар қиындыққа сақадай сай болу қажет, дейді халық қалаулылары. Мұнда біз депутаттар мен атқарушы органдар бар, шаруаны кеңесе отырып, шешім қабылдауға тырысамыз. Жылу мәселесі қыс мезгілінде күн тәртібінен түспейтін тақырып. Біз өз ұсынысымызды айттық, енді соның орындалуын қадағалаймыз. Бүгінде Теміртаудағы және Саран қаласындағы салынып жатқан жылыту орталықтарының жұмысы созылып кеткен. Сарандағы ескі шағын жылыту қазандықтарының мәселесі өңірдегі ең қиын мәселенің бірі болып отыр. Ал жаңа жылу орталықтарының қашан аяқталатыны белгісіз. Мәслихат депутаттары қыс мезгілінде сала басшыларына жылыту орталықтарын қатаң бақылауға алып тапсырды. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды кәсіпкерлері мен көлік жүргізушілері индрайвер жобасына қарсы. Елімізде 1,5 жылдан астам уақыт ішінде жүзеге асырып келе жатқан бұл жоба такси жүргізушілерін нәпақадан қағуда. Ең бастысы, такси ретінде тіркелмеген жанама көлік жүргізушілері салықтан да жалтарып отыр, дейді мамандар. Индрайвер жобасы біздің елімізге сонау Саха елінен келген. Аз ғана уақыт өтсе де, жұртшылықтың жүрегін баурап үлгерген бағдарлама кәсіпкерлердің айтуынша тек шығындар ғана әкелуде. Себебі, аталмыш бағдарламаны ұялы телефондарына жүктеген тұрғындар бүгінде такси көмегіне жүгінуден қалған. Салдарынан тапсырыстарымыз азайып кетті, деп қынжылады кәсіпкерлер. Ешқандай да лицензиясы, сақтық шаралары жоқ көлік жүргізушілер үшін бұл бағдарлама заңсыз табыс көзіне айналған. Индрайвер жүйесіне тіркелген жеке меншік жүргізушілер ешқандай да салық төлемейді. Олар ұялы байланыс жүйесі арқылы бағдарлама жасаушыларға 300 бірлік аударады. Яғни бұл қаражат Қазақстаннан асып, егісіз бағытпен шетелге асып кетеді. Бағдарлама арқылы шақырылған көлікке отыру қауіпті, дейді мамандар. Себебі ол қандай да бір бағыт бойынша жүрер алдында ешқандай да техникалық тексерістен өтпейді. Ал қаладағы такси жұмдарының басшылығы болса, 20-30%-ға жүргізушілерді қысқартуға мәжбүрміз, деп мұңаяды. Индрайвер қалталарын қаққан кәсіпкерлер затек шығынға ұшырап жатырмыз, деп дабыл қағуда. Өзіңіз ойлап қараңыз, біз осыншама адамды жұмыстан шығаруға мәжбүрміз. Бұл тек бір такси бойынша ғана. Ал қалада жүздеген такси ұйымдары бар. Олар қазір шығынға белшеден батып отыр. Қиын жағдайдан шығу үшін кейбіреулері кәсіптерін сатып жатыр. Бірақ оларды ешкімде алар емес. Өзгенің қаңсығы бізге таңсық болған жайт, отандық кәсіпкерлерді осылайша тұралатып жатыр. Батыс елдері баяғыда бас тартқан, ал көршілес Ресейдің шағын ғана қалаларында бар бағдарламаны кәсіпкерлер біздің елімізден толықтай алып тастауды немесе басқа бір шара қабылдауды ұсынып отыр. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 3 жасар балғындар салауатты өмір салтын қалыптастыруға атсалысуда. Қарағандыда фитнес-клуб есептік концерт берді. Дәстүрлі байқау Конституцияның 20 жылдығына орай ұйымдастырылды. Салтанатты шараға қалалық әкімшілік қолдау көрсеткен. Александра Тернаярова хореографияны 5 жыл бұрын бастапты. Алғашында кейбір ұстаздар оны мүлдем биге аңғай жоқ, деп бұл саладан аластатуды көздеген екен. Біраз жылдан соң бар күшін осы өнерге салып, ұстаздарының көмегімен өзінің шеберлігін шыңдай білді. Александра 19 жаста, ол шығыс билерін билейді. Енді бір жылдан кейін өзі де балғындарға жетекші болады. 2 жылдан бері балаларға би үйретіп жүр. Мен биге алғаш келгенімде ата-анама балаңызды алып кетіңіз, бәрібір одан биші шықпайды, депті. Егер шынайы сенсен, бәрін үйренуге болады екен. Бүгінде мен үлкен жетістіктерге жеттім. Жылдан жылға қала тұрғындары салауатты өмір салтын қалыптастыруға белсенді қатысуда. Мұндай шара қалалық персона фитнес клубына 16 жылдан бері өткізілуде. Араб биі, заманауи хореография, хип-хоп, брейк-данс және көптеген билерді 3 жастан бастап ересектерді биледі. Ұйымдастырушылардың пікірінше, балалардың бәрі тұнып тұрған талант. Вальс билеушілер ырғақпен үйлесе қозғалуды шебер меңгерген. Олар жылдағы байқауға қатысып, жүлдемен оралады. Елбасы салауатты өмір салтын қалыптастыруға тапсырма берген. Бүгінгі шара да президенттің тапсырмасы бойынша атқарылуда. Балалардың биі өте тамаша және қызықты өтіп жатыр. Биші балалар персона фитнес клубының тұрақты қатысушысы. Олар түрлі жетістіктерге жетіп, салауатты өмір салтын қалыптастыруды насихаттауда. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ал әлеуметтік дау жанжалдарға ұшыраған тұрғындар туындаған мәселесін соттың көмегінсіз шеше алады. Ол үшін адамдар медиаторлардың көмегіне жүгінуі керек.
Медиация туралы заңның қабылданғанына 4 жыл болса да, адамдар бұл жайында біле бермейді. Дәл осыны насихаттау мақсатында бүгін барлық құрылымдық ұйым өкілдерінің қатысуымен дөңгелек үстел өтті. Қабылданғанына 4 жыл толған медиация заңы туралы дау-дамайға ұшырағандар көп біле бермейді. Яғни аталған заң арқылы олар соттың қатысуынсыз барлық жанжалдарды шеше алады. Бүгінгі таңда кәсіби және халықты арасынан медиаторларды дайындау күн тәртібіндегі мәселелердің бірі. Ішкі саясат басқармасының ұйымдастыруымен барлық кикілжіңдерді бейбіт жолмен шешуге бағытталған бастамаға барлық органдық құрылымдар қызығушылық танытып отыр. Мына медиатордың бір пайдасы екі жақ дауға шыққанда соларды келісімге келтіруге. Мен жақты сен жендің, анау женді, мынау женіп шықты, анау женіп шықты деген емес, мына сот органдарында сияқты. Әр адам, әр екі жақ бір-бірімен дауға шықса, екеуіне бір ортасын тауып келісім пайда болады. Дөңгелек үстелде осы саладағы бір жылдықтың қорытындысы жарияланды. Бұл мақсатта қаламыздағы жанжалды шешу орталығы облысымыздың бірқатар аймақтарында болып, арнайы зерттеу жүргізген. Соның нәтижесінде көпшілік жанжалды шешудегі жаңашылдық туралы білмейтін болып шыққан. Алдағы уақытта олар түрлі ұйымдарда мұны қолданысқа енгізуді жоспарлап отыр. Обращаясь к медиаторам. Адамдар соттың көмегінсіз барлық жанжалдарда медиаторлардың көмегімен шеше алады. Оларда заңмен бекітілген құжаттары мен келісімдері бар. Сотқа бармай-ақ қойса болады. Медиация бұл өте тиімді бастама тұрғындар үшін. Сол арқылы кез келген мәселені шешу арқылы өз қаржысын әрі уақытын үнемдей алады. Заңға сәйкес медиациямен мемлекеттік емес ұйымдар ғана айналыса алады. Мамандар әлеуметтік жанжалға ұшыраған адамдардың сотқа барып ұзақ уақыт шешімін күткенше, одан гөрі медиаторлармен қысқа уақытта шешу мүмкіншілігі барын айтады. Олар мұны адамдарға кеңінен насихаттау үшін қаламыздағы барлық мектеп директорларын аталған орталықта дайындап шыққан. Алдағы уақытта бұған барлық ұйымдарды қамтуды жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Жасұл Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқаны күймен күмбірлеткен Тәттімбет Қазанғабұлының туғанына 200 жыл. Осыған орай қарашаның 24 мен 27 аралығында Қарағанды қаласында күй орындаушылардың Тәттімбет атындағы 6-шы республикалық конкурс өтеді. Конкурс жұмысы барысында жоғарғы нота, ақыл мен талант деректі фильмі көрсетіліп, күй күмбезі Тәттімбет тақырымында ғылыми практикалық конференцияда ұйымдастырылмақ. Тәттімбет Қазанғабұлы шертпе күй орындаушылық мектебінің негізін қалаушылардың бірі, халық аспаптық музыка өнерінің классигі. Күйшінің әртүрлі тақырыпты қамтитын 40-тан астам күйлері бар. Аталмыш конкурс 4 күнге созылады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биыл жарысқа қатысуға ниет білдіргендердің саны артқан. 4 күн бойы өтетін сайыста жас шамалары 35-тен аспайтын 67 өнерпаз домбыра мен қылқобыз, прима қобыздан өздері бақ сынамақ. Сыйлық қоры әзірге белгісіз, дейді ұйымдастырушылар. Қатысушыларға қойып отырған басты талаптарымыз күйді орындау шеберліктерін жан-жақты қамту керек. Негізінен Тәттімбет күйлері шертпе күй болады. Сондықтан сайысқа қатысушылар осыған дайын болу қажет. Сондай-ақ ілкімді шара барысында күйшінің өмірінен сыр шертетін деректі фильмнің тұсаукесері болмақ. Ал Қазақ ұлттық өнер институтының оқушылар құрамы мен қаламыздағы Тәттімбет атындағы өнер колледжінің ұстаздары ғылыми тәжірибелік конференцияның басты қонақтары болмақ. Облыстың шешімі бойынша мынандай әлемдегі дағдарыс болып жатқанда бізде енді бір әлемнің бір бөлігіміз ғой. Сондықтан осы бюджетке тиіспейік деп, демеушілер іздейік деп, ең біріншіден осыған атсасқан облыстың әкімі Дінмұхамбет Қанапияұлы демеушіні тауып, демеушінің атында айта аламыз, ArcelorMittal көмектесіп жатыр бізге. Енді бір 15 миллион көлемінде болады ол. Конкурс үш кезең бойынша өткізіледі. Қазылар алқасында халық музыкасының майын ішкендер төрелік етпек. Ал жеңімпаз 27 қараша күні белгілі болмақ. Сайыстан бөлек бұл күндері дөңгелек үстелдер, конференциялар және сайыскерлердің қатысуымен гала-концерт ұйымдастырылады. Ерөрт Балкиева, Төлеген Рашидов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал баспасөз конференциясынан соң домбырашылар арасындағы конкурс бастауын алды. Еліміздің әр аймағына жиналған 12 күйші 3 күн бойы өз өнерлерін ортаға салмақ. Мұнда қазақ тарихында алғаш рет Абылай ханның күйі де көрерменге жол тартпақ. Дүние қалды күйі қазақтың тылысым өнерін шертпе күйді айқындайтын бірден бір дәлел, дейді ұйымдастырушылар. Шертпе күйдің шебері Тәттімбеттің 200 жылдығына жаңарқалық Фазыл Тұтқабеков көп дайындалғанын айтады. 60-тан асқан қария 10 жылдан бері шертпе күйін зерттеп, кейінгі ұрпаққа үлгі етіп келеді. Бүгінгі конкурста қоңыр күйін орындамақшы. Мінекей 250 жылдығын атап жатырмыз. Оған да тәубе қыламыз. Мені кейінгі жастарды өстіп, бізден қалған шертпені үйреніп алға қарай әкетсе дейміз арманымыз сол.
Конкурсқа 67 домбырашы іріктеліпті. Олардың барлығы қазақтың тылсым өнеріне қанық. Ұйымдастырушылар дәл осы шертпе күйді дәріптеу арқылы 11-14 жастағы жас күйшілерді таптық дейді. Сонымен қатар бүгін алғаш қазақ еліне Абылайдың дүние қалды күйі ұсынылмақ. Бірақ күй өнеріне арналған байқаудың жетім қыздың тойындай өтуі бұрындары қолдаудың қысқалығында дейді. Біздің мақсатымыз ел ішінде шертпе күйдің мәйегін сақтақпаған үлкендеріміз, қарияларымызды, сол мәйекті бойына сіңіріп үлгерген жастарымызды, сонымен қатар әлі ешқайда жарияқ көрмеген күйлерді тауып насихаттау. Мысалы, биылғы фестивальде біз 11 жасар күйші баланы, сонымен қатар қазақтың тарихында бірінші рет Абылай ханның күйін тауып жарыққа шығарып көрсеттік деп отырмыз. Тәттімбет бабамыздың ұрпақтары Семейде және облысымыздағы Егіндібұлақ ауылдарында тұрады. Ал шөбере неменелері 6-шы республикалық конкурсқа Алматыдан арнайы келді. Бабадан тараған жеті руды тізбектеп көздеріне жас алды. Мұсатай деген ана Тәттікенің баласы болды ғой. Сол Мұсатайдың Жақпар, Ақпар шайхы. Мен Жақпардан тарайым, мәкісі Шайхатаннан тарайды. Шайхатамыз революцияның алдында осы елде волостной болған. Сосын волос болды ғой, волос. Содан кейін революцияның кейін алаштың несі, Бөкейхановтың сарайшығы болған. Жан жолдасы. Сосын 10 жылға сотталып кеткен, сол Сибирьге әнетті. Бізді айдап Сибирьге әнетті. Күй тұлғасы Тәттімбеттің 200 жылдығы 4 күнге созылмақ, ал жеңімпаздарды күй өнеріне қанық әділғазылар сынға алады. Гүлзия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал әскер сапында азаматтық борышын өтеп жатқан сарбаздар көңілді тапқырлар сайыстарына қатысты. Қаламызда ұлттық ұланның орталық өнерлік қолбасшылығының әскери бөлімдері отан қорғаушылар арасында жайдарман ойындар өткізілді. Финалдық кездесуге Қостанай, солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қарағанды облыстарындағы бөлімшелердің қатардағы жауынгерлері іріктеліп шықты. Өздерін жігіттер командасымыз деп таныстырған мына сарбаздар бұл жарысқа жолдама алғандардың бірі. Жайық осымен екінші рет өз тобын жасақтап келіпті. 54-51 әскери бөлімде бөлімше командирі болып қызмет атқаратын ол былтырғы байқауда бас жүлден еленгенін айтады. Бұл жолда олар жеңісті қолдан оңай бермейміз дейді. Өзіміздің әскери бөлімде роталық батальоналық ойындардан өзіміз сарбаздардың ішінен іріктеп, жақсы ойын көрсеткен сарбаздардан іріктеп алып, бүгінгі ойынға жақсы дайындықпен келдік. Біз былтырғы ойында, осы ойында біз өзіміз чемпион болғанбыз. Бүгін сол чемпионды қорғаймыз деген үмітпен келіп отырмыз. Алла сәтін салса, өз чемпионымызды қорғаймыз. Орталық өңірлік қолбасшылығы қолбасшысының кубогын арналған ойынға борышын өтеуші барлығы 9 команда жолдама алған. Олар бұл финалдық кездесуге дейін батальон және бөлім командирінің сыйлығын арналған ойындардан орын алғандар. Әзілдің ала дорбасын ақтарғандардың арасында бөлімше командирлер де бар. Егер осы жағдай медленнен сөйлеп тамашалаймыз, тұрпой! Сарбаздарда бұнда қатысады, одан кейін жаңағы келісім шарт бойынша әскери қызметшілер қатысады, офицерлер де қатысады. Жаңағы команданың ішінде офицерлер де бар, сарбаздар да бар, және де келісім шарт бойынша әскери қызметшілер де бар. Осымен 5-ші рет ұйымдастырылған жарыста қатысушылар бірнеше кезеңдер бойынша өнерлерін көрсетті. Алғашқыда олар өздерін әзілмен таныстыруы тиіс болса, екінші кезеңде Қазақ хандығының 550 жылдығына орай сахналық көрініс көрсетті. Ал соңғы кезеңде сарбаздар әскерде қандай түс көретінін алдын ала бейне көрініс жасау міндеттелген. Жайдарманшылардың кезекті байқауы соңында жеңімпаз командаларға кубок пен бағалы сыйлықтар үлестірілді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіз.